қатып қалдым ғой. Тек ағаш жауып келу керек еді. Міне үйге отопление ма бірдеңе қондыру керек еді. Күн мұздап кеткенде қалай еді кеше ғана. Шорттық футболкамен жүредік. Татыр печкада ағаштардың бәрі бітіп қалған ба. Мына есікті де ауыстыру керек еді. Мына жел кіріп қатып қалғансың ғой. Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге мен Айдар. Достар, бүгінгі видеода мен деген білмеймін не істерімді, енді ағаш жауып келе жатырмын. Короче, кішкене балтында болайын қазір. Кішкене ауырын құрап тұрмын енді. Тамағым осы үйде кәдімгідей мұздап кетті. Кішкене осыны отопление бірден кіргізіп алу керек еді. Шақыртып қалады. Так, достар. Ағаш қаяқтан алсам болады. Мына жақтары негізі сулы ағаш ше, кеше жаңбыр жауып еді ғой. Сол ағаштар қап-қара суық болған. Кішкене яқтардан ба алсам қалай еді, березовайдан ба. Тұрып нанап кетті дейсің ғой. Кеттік атап алайық онда қазір. Тезірек барайық. Так, ағаштар суық болған ба? Жаңбыр кәдімгідей жауған ғой. Шешелердің туған күнінен кейін кәдім тарсылдап еще күн мұздап кетті. Жүріп жақтай алмай қойыншы. Так, татыр. Ауылдың шетіне алайын. Ауылдың дәл қасынан ағаштарын бәрін алып бітіріп тастақ не болады. Ауылдың экономикасы, экологиясы құрып кетемін. Солай емес достар, тек шөптер қақсап өтсем болады. Нектардан шөптің шығып отыр ғой. Айналып өтуге болатын еді негізі. Так, достар, нектардан қаяқты алсам болады ағаштарды қазір. Так, чосы бір ағаштар екен. Осыны алайын ба? Алмай қойын. Так, достар, мына ағаштан бастап алайыншы қазір. Так, ойбай. Кішкене қатып қалып отыр. Так, осы ағашты алып алайық. Так, тағы не бар? Так, достар. Так, міне, так, толып тұр. Достар, бұл кім? Тоқта. Бұл херобрин емес па, достар ол? Бұл істеп жүр нақсы. Так, достар, не істеймін? Бойдан істеп жүр ана достарының артындағы херобрин. Так, достар, мен қорқып тұрмын. Достар, бізге үйге анамен қарап тұр. Мен ағылма қарап тұршы тұрғаны достар. Ема, достар. Тоқтаны. Шесіп тұр достар, қазір қарап көрейінші. Ема, достар. Херобрин ғой. Тоқтау, мен келді аузым есі қойын күн достар. Мен ауылға айналып барайыншы. Ема, ағашты таста, ағаштың төрт ағаштың өзі жеті қалады. Так, ема, достар, ана біздің ауылға қарап тұр ғой. Так, мен көрқылмасын яқтар. Бай. Ема, достар, ана ауылға қарап тұр, біздің походу ауылға бірден істегісі келіп тұрған сияқты. Так, достар, бізге тезірек ауылға барып жетелер кесі. Мәш, жетел дегенде жетелдің достар ағасы біз деген қалаға кетіп қалған болатын шынымен. Так, достар, қайда херобрин? Так, яқтарын көрмей қалды что-то. Достар, короче, алдында жетелдің ағасы шыны керек қалаға кетіп қалған болатын бір шаруалармен. Ал жетелдің өзі де кетіп қалды. Короче, осы ауылдың енді былай короче, бір проблема енді. Осы ауылда мен жалғыз өзім қалдым. Так, достар, жаңбыр жауып кеткен несі тағы да. Достар, мен үйімде отырам қазір. Ана херобрин мені көріп қалса білмеймін не істейтінімді. Қазір ойластыру керек бізге. Достар, ауылды қалай қорғасақ болады қазір. Херобрин келіп бізге бірден істеуі де мүмкін даже. Так, достар, мен ағашпен ағаш есікті жауып тастап жармын. Опасно бізге херобрин қазір бізге көріп қалса. Так, еще терезелерді жауып тастау керек бізге. Короче, достар, мен нелерді жауып тастайын деп шештім. Короче, нарды алып тастау керек бізге. Бізде деген біз қазір осымызға херобрин бізді бірден істеп қоюы мүмкін. Сол үшін терезелердің бәрін жауып тастайық. Бізде қазір херобрин достар біздің ауылға қарап тұр. Ема, түсі тоңып тұр. Мен төрт ағаш қалды. Бұл төрт ағаш қайқа жетеді дейсің. Факелдерді еще. Осы факелмен жылына отырам, мен не істеймін басқа. Ұйықтай тұремін. Мен қаяқтың ұйқысы. Айтар құма. Так, достар, бізге достар, мен короче кішкене болсын басым айналып тұр. Что-то мен қазір басым айналып тұр. Достар, мен төсектің астында отырмын. Мен қазір құлап қалып жатсам. Что-то басым айналып кетті. Бұл херобрин мен оны білем. Бірақ ол бұл ауылға бекерден келген. Ауылға не болғатыр? Тоқта. Мына жердегі ағаш қайда вообще? Тоқта. Ауыл өртеніп жатқан есі. Так, көшір.
өшір. Достар, ауыр өлтен жатыр. Так, өшір. Ай, өшір. Достар, үйім өртеніп кетті. Аяғым. Достар, өшіреміз. Так, достар, үйдің ішіне кіріп бара жатыр. Өшір. Так. Өшші, мая. Так, бұны, достар. Бұны кім жасаған білем мен. Достар, ана жақтағы үйлер өртеніп жатыр. Так, достар. Мынау шетелдің үйі. Өшіре алмаймын мен, достар, уже үйлер бітті. Мынаны ремонттау керек қой енді. Так, ана жақтағы үйлер тиіспепті. Так. Достар, маған хероу берем ғой бұны жасаған. Мал екен таза. Ауылды өрт. Мен ауылда несі бар деймін, достар. Жоқ, түсінемін енді. Мен бір несі қойсам маған дейсін. Жоқ, ауылда несі бар, ауылды өртеп кеткен ес. Достар. Херобрин ауылды өртеп кетті. Еще кірәткіні қарандар бітшін шарып кетті. Білайын, не істем болады. Так, достар, енді кімді күту керек? Шетелдердің келгенін. Бізде күтсек. Так, нені енді, достар, менде еще ағашта жоқ. Так, мен жауап көрейін енді. Жетпейді бұл. Еще күн мұздап біткенде, достар. Еменді күн мұздап біткенде осындай болады ғой. Оттарды еще тез өшіп қалды жаңа. Так. Әлі өртен отыр емін. Так, ана. Достар. Білем, мен одан кек алмай қоймайым. Қалай да мен одан кек алам, бірақ қалай? Мен білінем ғой даже. Ол менің мұныз де мықты. Даже шексіздік күшінен де мықты десем де болады. Так, не істесем болады. Ауылды өртеп. Ауылда несі бар шына керек, достар. Еле бұл ауыл. Тоқта. Жедел маған бірден айтпауы да мүмкін ғой, достар. Бұл ауылдан негізі бұл әдемі табиғаты негізі анауылмен бірдей ғанда. Просто шыны керек негізі ауылдардың барлығы бірдей болмаса да андай ауасы жағынан бірдей болуы мүмкін. Короче, бұл ауыл өзгеше. Шыны керек мен деген бұрынғы ауылдан қарағанда білдім, мына ауыл кәдімгідей андай ауасы таза да. Бірақ қалай жеделдер бұл ауылдан көшіп кетуі мүмкін бұндай ауыл тап-таза жерден? Достар, походу бұл ауыл Херобрин емен қатысы бар сияқты, мен ойымша. Шетелден оны дұрыстап сұрау керек бізде. Онда шетелдердің бізге ауылға келгенін күту керек. Және бұны барлығын айтып беру керек. Білейін, ауылда несі бар деймін, достар, мынаны ремонттау керек енді админдер креатив ол. Ана жақтағы айлар вообще быт-шыт болып кетті. Мына керәткім болып кетті вообще нағырындар. Сөндірем деп. Мынаған тастар. Ауылды что-то күшейтпесек болмайды, достар. Ағаштарды, короче, цементке ма, андай қатты материалға ауыстыру керек. Аларды апгрейд жасау керек кішкене. Так, достар, не болып кетті вообще, Херобрин. Тірі барып қараншы ана жаққа мен. Картошка айтысташы, картошканы. Так, ана жаққа барып қарау керек, достар, балтамызды болайын. Так, ана жақта Херобрин. Достар, абай болайық, ана жақта Херобрин болуы мүмкін. Осы ақтарды ғой, Так, осы ағашын үстінен көрмей оны. Жоқ, достар. Так. Тоқса, достар, менде алдында бір осы жақта метеорит па бірдеңе болып еді ғой. Бірақ ол ана болды екен ғой, Білін. Ауыл енді жарайды, достар, ауылды жасаймыз ғой, енді проблема жоқ. Креатив аламыз, хотя бы. Жамбы жоқ кет. Достар, хотя бы бұл ауылды жасаймыз ғой, енді жарайды, енді бұл видео қылып шығара аламын, бірақ бұл ауылдан Херобринға қандай қатысы бар? Сол проблема болып тұр. Онда, достар, шетелдердің келгенін күту керек бізге. Жан-жағыма қарап Херобринді біз аңду керек. Жол не болып жатыр? Не үшін ауылға келді? Достар, бәрін қарау керек біз. Дегенде шетелдерді бізге күту ғана алды, достар. Не болып кетті ше? Түсінбей қалдым. Так, жақсы, достар. Лайк басып өтуіңізді сұраймын. Комментарий жазып өздерінің ойларыңызды бөлісіп кетіңіздер. Сау болыңыздар.